Шынымен, иә. Мына кісі ғана қалды ғой. Сіздер ертең 29 күн келесіздер бөлек өздеріңіз, ана аяқпен бірге барлықтарыңыз. Құдай қаласа деп. Мейлі болмаса енді мама болмағанда шынымен де. Ал болсын, иә, тек жақсы күндер көп бола берсін. Алда қойған мақсаттарыңызға жете беріңіздер, денсаулықтарыңыз мықты болсын, бала шағаларыңыз аман болсын, жақсы күндерге жете беріңіздер. Әрқайсыңызға от души отдельно рахмет. Иә, осылай келіншегім жанында қолдап, қорғап, давай деп жүре беріңіздер. Бұрында жалғыз едім, енді міне, бір қауым қолдайтын артыңда. Қанатың талмасын, ұша бер. Тек қана барлық жақсылық, тек қана жақсылық болсын, иә. Ал құрметті төркіндер, мынау қыздар, жігіттер, келгендеріңізге үлкен рахмет. Мынау көңіл сыйған жерге бәрі сияды деп, әйтеуір шақыр, бәр төркіндерді ортақ шақырдық. Енді жұмыс бабы бар, бала шаға бар дегендей. Келгендеріңізге үлкен рахмет. Қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын. Біздің шаңырағымызға құтты қонақ болып келдіңіздер. Сіздердің шаңырақтарыңызға біз тек қана қуаныш деп барайық, сіздер бізге қуаныш деп келіңіздер. Кеше де айтып, әзілдеп жатырмын ғой, төркіндердің бәріне енді рахмет, шай ішіп солай жүрміз ғой, қоныс тойын тойлап бұл кісілердің шаңырағында. Мынау ішіп ішіп кете береді екен деп айтпасын деп күліп жатырмыз кеше. Сондай бір ойда жүрген дүние еді, мынау қасиетті айда іске асып жатыр. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Алланың нұры жаусын, ұл қыздарыңыздың қызығын көріңіздер. Баршамызды осылай бір дастарханның басына жиып, бір үйдің баласындай еткен қалың қазаққа ерекше алғысымызды білдіреміз. Жаңа әзілдеп жатырмыз ғой, келін түссін деп, сол секілді әрқайсыңыздың шаңырақтарыңызда тек қана той, қуаныш болсын. Үлкен рахмет баршаларыңызға. Төсектің тарлығы тарлық, көңілдің тарлығы қорлық дейді ғой, сол сияқты. Енді кеше шақырғанымызда барлықтарыңыз сыймай кететін едік мына жерге, енді солай екіге бөлуге тура келді, айыпқа бұйырмассыздар оған. Мен жаңағы төркіндеріме бір шәугім шай берейін, қолдарына бір су құяйын деген кезде қолдай салған мына жігітке ерекше рахмет. Әрине. Сол шаңырағымыз тек қана шаттыққа толы болсын. Сіздердің, мына біздердің, мына біздердің шаңырақ болуымызға үлес қосқан жандардың барлықтарыңызды жақсы көремін. 사랑해요, 감사합니다.